Хей, бәріне сәлем, достар! Сендермен мен, әдеттегідей, Мелти. Е, достар, короче, мен, достар, жаңа имидж жасадым. Мен бұны, достар, сіздерге шынымды айтайын, сатып алған жоқпын, ешкімнен ұрып алған жоқпын. Андай ФК-ларда болады, типа слить етеді и соны алып, ондай еткен, ондай болған жоқ. Мен өзім, міне, жасадым, достар. Мен сіздерге көрсетіп кетейін, өзім жасадым. Так, міне, достар, өзім жасадым. Міне, осындай скин болып шықты, достар, өте әдемі, маған ұнады. Қараңыздар, бұл жерде бізде көк пен фиолетовый араласқан, өте әдемі болған, достар. Енді сіздерге көрсетіп жіберейін. Міне, міне, осындай. Қалай, достар, ұнады ма? Ұнаса, достар, лайк басып, арнама жазып кетейік. Міне, осындай кроссовкасы да әдемі, иә, өте керемет, достар. Сіздерді мен жаңадан ауыстырдым ава шапканы. Енді ол енді бастамасы, достар. Енді жақында одан да мықты жасайтын боламын, достар, иә. И жақында, достар, бір керемет видео болмақ, иә. Оны ойластырып жатырмын, ертең түсіремін мен бұл видеоны, 14-те саламын, иә, осы күнде, достар. Бірақ мен бұл скинім бұған ұқсамай қалды. Ана бұл тұра береді или мен бұны ауыстырып қалуым да мүмкін. Міне, мына скинге, мына скин, мына скинне түк қайталаған жоқпын ондай. Міне, кәдімгідей осындай, міне, басқаша. Бірақ алдыңғы скиннен қарағанда осы менің өзім жасаған скинім маған қатты ұнады. Бұл уже скин старый, ескі десем де болады. Ескі бұл, қараң, достар, ескі да, иә. Міне, достар, менде осындай видео болып шықты. Міне, достар, менде осындай имидж жасап шығардым өзім. Егер, достар, сіздерге осындай скин, осындай керек болса, Омлет Арка деген приложение бар, соған жазыңыздар. Ол атым описаниеда тұрады, соған жазыңыз. Скин керек болса, жазыңыздар. Ал ава шапканы да жасап бере аламын, иә. Ал давайте, достар, сіздермен болған мен, Мелти. Ал давайте, достар, сіздермен болған мен, Мелти. Давай, достар, лайк басып, арнама жазып кетейік. Имиджде 1-ден 10-ға дейін балл беріп жіберіңіздер. Ал давайте, достар, имидж ұнады ма, соны комментарий жазып кетіңіздер. Ал давайте, достар.